Эфирде әлеует бағдарламасы армысыдар студияда Назым Дәуіталығызы. 1 сәуірге дейін салымшылардың жеке есепшоттары мен зейнетақы жинақтары бірыңғай қорға аударылады. Жұмыс жүйелі түрде жоспарға сай жүргізілуде. Бұл ретте салымшыларға құжат ұстап, табалдырық тоздырудың қажеті жоқ. Барлығы автоматы түрде іске асады. Бұл туралы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы төрағасының орынбасары Руслан Ерденаев мәлім етті. Оның айтуынша, бүгінгі таңда республика, отан, капитал, атамекен, мұнай және газдем жинақтаушы зейнетақы қорларында жұмыстар аяқталған. Осылайша 2014 жылдың 1 сәуірінен бастап, қазақстандықтардың жинақтарын Қазақстан Республикасы ұлттық банкі басқарады. Әлемдік нарықтың Ресей, Қазақстан және Украина астығына тәуелділігі артып барады. Еуропалық қайта құру және даму банкінің сарапшылары осындай пікір білдіріп отыр. Бұл мемлекеттердің нарықта үстемдігі күшейе түседі. Банк әлемдегі агробизнестің 2022 жылға дейінгі дамуын сарапқа салды. Олардың болжамынша, Украина астық экспорты жөнінен ақшты алға жіберіп, екінші орынға тұрақтауы әбден мүмкін. Оны өкшелеп Ресей мен Қазақстан әлеуеті артып келеді. Осы үштік астықтың әлемдік экспортының жартысын жауып, жер орта теңізінің оңтүстігі мен шығысындағы импортер елдерінің сұранысын толық өтей алады. Ал осыған дейін Ресей ауыл шаруашылық министрі Николай Федоров үш ел әлемдік астық нарығының 30% ғана бақылауға ала алатын мәлімдеген еді. Қазір үш мемлекет нарықтың 20% қамтамасыз етіп, қара теңіз порты мен сыртқы нарықта жұмысты үйлестіру мақсатында маркетингтік пул құру үшін келіссөздер жүргізіп жатыр. Ал еліміздің ауыл шаруашылық министрі Асылжан Мамытбеков Қазақстанның 9 миллион тонна астық экспорттайтынын хабарлаған еді. Биылғы экспорт әлеуеті былтырғы жылдан 26% артық болатынын айтқан. 2013 жылдың 1 шілдесінен 2014 жылдың 1 ақпанына дейін елімізде 5,3 миллион тонна астық экспортталған. Бұл өткен кезеңмен салыстырғанда 25% көп. Газпромның баға белгілеу жөндегі жауаптары Еурокомиссияны қанағаттандырды, бірақ бірқатар шикіліктер қайта қаралып жатыр. Еуропа тұтынушыларына бағаның әртүрлі белгіленуі сарапшыларға ұнамаған сыңайлы. Ал компания комиссиямен бір мәмілеге келуге тырысамыз және бағаның әділ екенін дәлелдейтін бірқатар айғақтарды ұсынамыз дегенді алға тартып отыр. Естеріңізге салсақ, Еурокомиссия 2012 жылы «Газпромға» қатысты монополияға қарсы тексерісін бастаған. Назарға әсіресе орталық және шығыс Еуропа алыныпты. Егер Еурокомиссияның күдігі расталса, «Газпром» ірі көлемде айыппұл төлеуге мәжбүр болады. Ал оның Еуропа одағындағы бизнес тәжірибелері қайта қаралады. Олимпиада ойындарынан кейін Сочидегі демалыс құны шарықтамайды. Керісінше, курорттың дамуына оң әсерін тигізеді. Себебі ақ олимпиаданың арқасында қаланың инфрақұрылымы жақсарған. Бұл туралы Ресей туризм басшысы хабарлап отыр. Баға саясаты күрделі мәселе. Сочиде 40 мың жаңа бөлме пайда болды. Бұл қонақ үй құнының өспеуін қамтамасыз етеді. Ал жолдама бағасы осы мейманханалардың құнына тікелей байланысты. Енді мұнда жылдың кез келген мезгілінде демалуға болады екен. Жалпы Кубань курорттарында өткен жылы 11,5 миллион адам демалыпты. Олардың 4 миллионы Сочиге барған. Криптовалюта биржасы Маунт Гокстың басына қара бұлт үйірілді. Бұл жапондық биржа кезінде биткоин сауда шіріп тұрған жалғыз ірі алаң еді. Және осы валютаның құнын анықтайтын дұрыс индикатор ретінде қабылданып келген. Алайда жуырда бұл биржа жабылуы мүмкін. Бұған Америка билігінің көрсетіп жатқан қысымы әсер етіп отыр. Өткен жылы штат соты қаржы транзакциялары лицензиясы жүргізілгені үшін биржаны жауапқа тартып, одан 2 миллион доллар тәркілеген. Соңынан Уэльс Фарго компаниясынан тағы 2,6 миллион доллар алынып, шоттары босатылған. Қытайдан виртуалды валютаға қатысты жағымсыз жаңалықтарды жығылғанға жұдырық болды. Сонымен қатар криптотиын құны күрт құлдырап, күздегі 1200 доллардан 650-ге бірақ жетті. Оның үстіне қаржы тапшылығынан туындаған техникалық ақаулар да биржаны есеңгіретті. Салдарынан тұтынушыларға төлем уақытша тоқтатылды. Ал оның күйреуінен қауіптеніп, доллар мен криптомонетаға кезекке тұрған халық санында шек жоқ. Алайда түйткіл шешілетін емес, себебі Маунт Гокс қаржыгерлерге емес, компьютер мамандарына тиесілі. Ал сарапшылар ірі биржаның күйреуі биткоинның болашағына әсер етпейді деген пікірде. Нарықта жаңа ойыншылар пайда болып, виртуалды валютаның котировкасы өсіп барады. Оның үстіне BTC China Қытай алаңы юань депозиттерін қайта қабылдай бастаған. Әлеует бағдарламасының айтары осы. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.